Барлығыңызға сәлем, құрметті оқырмандар. Бүгін сіздерге өте дәмді, өте әдемі чак-чак жасап көрсететін боламын. Рецепті өте ерекше. Соңына дейін қарап, лайк басып, каналыма жазылып, қоңыраушаны басып отырыңыздар. Ең алдыменен жұмыртқаны құйып аламыз. Содан соң венчикпен жақсылап араластырып аламыз. Толық рецепті описанияға жазып қалдырдым. Содан соң қара бидай ұнын салып, қамырды илейтін боламыз. Мен көбірек жасайтындықтан рецепті 2 еселеп алдым. Қамырды аса қатты қылмай илеп аламыз. Менде осындай қамыр болып шықты. Енді целлофанмен орап, тұндырып қоя тұрамыз. Содан соң тең 2 бөлікке бөліп жаятын боламын. Алдымен қолымызбенен басып жұқартып алып, астақтайға крахмал сеуіп отырып, қамырды жаятын боламыз. Жүгері крахмалын сеуіп жаямыз. Қамыр аса қатты болған жоқ. Жайған кезде, оқтаумен жайған кезде оңай жайылады. Мен 2 бөлік қамырды барлығын жайып алып, одан кейін крахмал сеуіп отырып, оқтауға орап, содан соң кеспенің қамырындай қылып кесіп аламыз. Жабыспайтындай қылып кесіп дайындап алған соң майды қыздырып дайындаймыз. Содан соң қызып тұрған майға салып, қуырып, қызартып пісіріп аламыз. Пісірген кезде жоғары отта қоямыз майды. Орташа отқа қоятын болсаңыздар, майды барлығын бойына сіміріп алуы мүмкін. Және де жоғары отқа қойсақ та бұл бидайына қарағанда жайырақ піседі. Асықпай пісіріп аламыз. Піскен кезде сылдырлаған дыбыстар шығады, және қызартып отырып пісіріп алуымыз керек. Пісіріп болып суытып қоямыз. Содан соң біз сиропын даярлаймыз. Ыдысқа суды құямыз, салқын суды. Және оған қант салып, жоғарғы отқа қоямыз, қанттың ерігенін күтеміз. Қант ерігенше біз араластырмаймыз, жай ғана осындай ыдысты шайқап отырамыз. Мен көбірек жасағандықтан сиропты осындай үлкенірек ыдысқа қайнаттым. Және қант еріп болған соң балды қосамыз. Құрамы барлық описанияда жазылып тұр. Енді балды қосқаннан кейін араластырып отырамыз. Қоюланғанша араластырамыз, қайнатып отырып. Содан соң қоюланғаннан кейін қолымызбенен жабыстырып көреміз. Саусағымызды бір-біріне жабыстырып созған кезде резинке сияқты созылатын болса, әрі көптеген жіпшелер пайда болатын болса, онда сәтті шыққанын білдіреді. Содан соң оттан алып, бауырсақтарымызды салып, және де құрғақ жемістерімізді салып, жақсылап отырып араластырып аламыз. Содан соң формамызға саламыз. Тез араластырып алып, қатпай тұрған күйінде тезірек формамызға салып,
тегістейміз. Тегістеп алған соң бетіне қалған құрғақ жемістерімізді салып жібереміз. Және де бетіне мына пергамент қағазын жауып тұрып, қолымызбен жақсылап отырып басып шығамыз. Кем дегенде 5 сағат қойып қоямыз, кесуге асықпаймыз. 5 сағаттан кейін барып кесеміз. Чак-чактың бытырап кетпей, формасын ұстап тұруы, сәтті шығуы жаңағы сиробымызға байланысты. Сироп дұрыс қайнатылу керек. Не осындай әдемі болып шықты. Енді дәмі де өте ерекше, өте әдемі болып шықты. Және де бұл рецептпен бидай ұнымен жасай берсеңіздер де болады. Сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Каналыма тіркеліп лайк басып отыруды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.